Жылап аққан тамшылар әңгіме. Айдай жүзі албырап, наздана күлімсірейді. Көзін жыпылықтатып, кірпігін қағып-қағып қояды. Есімің Елана ма, жоқ әлде Елена ма деймін, аузыма қапелімде жібіт сөз түспей. Ел ана дейді сызылып. Ел ана. Иә, Елана, неге бұлай қойғанын айтсам күлмейсіз бе? О не дегенің? Әкем марқұм ел анасы болсын деп ырымдап қойған екен. Айтуын айтқанымен соған өзі ыңғайсызданатын сыңайлы. Жүзі алабұртып кетті. Бекер айттым-ау, түсінсе жақсы дейтіндей сұраулы кейіппен үрпие қарайды. Қазақ өзі ырымшыл халық қой. Ырымдаған дұрыс қой деймін өзімше маңғаздана. Ол көңілін күпті еткен ойларын ысырып тастады білем, езуін сәл жиырып, сізді сыртыңыздан егде тартқан адам шығар деп ойлаушы едім. Жап-жас екенсіз ғой, деді көзін төңкере тастап. Қайдағы жас жаным-ау, Мұқағали ағамыз айтпақшы, солай да солай қарағым, 30-дан асып барамын дедім әндетіп. Тым қартайып кетіпсіз ғой, жылы жымиды. Сіз елге танымал адамсыз. Мен де шығармаларыңызды қызыға оқимын. Қаламыңыздың ұшында адамның жан дүниесін баурап алатын керемет бір құдірет күш бар. Сезіммен ойнай аласыз. Әсіресе жан сезім деген әңгімеңізді ана бір қыздың бейнесі көз алдымнан кетпейді. Керемет, деді даусын созып. Тағдыры маған өте ұқсас. Шын айтасыз ба? Шын айтам, не сенбейсіз бе маған? Жоқ, айналайын, әншейін әзілдегенім ғой. Ол қайыра тіл қатпады. Қас-қабағы салыңқы тартып, жүзін мұң торлай бастады. Не болғанын түсіне алмай, мелшейіп отырып қалдым. Тілім байланып қалғандай, аузымнан сөз шығар емес. Мен қайтайын, деді ол, орнынан көтеріліп. Ұмытып барады екем. Бітпейтін бір шаруамен бір жерге баруым керек еді. Бітпейтіні ол не шаруа? Деп сұрағым келіп, оқтала бердім де, тықақтағандай болмайын, ренжіп қалар деген оймен тілімді тістей алдым. Көріскенше күн жақсы аға, сау боп тұрыңыз. Жақсы жаным. Ол бұрылып жүре берді. Мен артынан қадала қараймын. Аяғын асыға басып, қарасы көрінбей кетсе де, есік жаққа телміре түсемін. Көңілім астан-кестен, ойым алай-түлей, көк дөнендей жүйткіген, қайран көңіл-ай, деп қоям, қиял құсымды қияға ұшырып. Шама шарқыңды шамалай тұра, аспандағы айға қол созатының-ай, неткен ғажап жан, күннен жаралған сияқты, сәулесін шашып, күлімдеп тұрады. Көрік қандай көз тояды, сымбат қандай сылаң қаққан, айдың көлдей мөлдіреген қарақат көзін айтсаңшы, тұп-тұнық-ау, тұп-тұнық. Мұрындағы меңі, ақ тамағындағы қосқалы, әй, тұла бойына тұнған ерекше бір сиқырлы сұлулық бар, сұлулық. Жымиысы, сыңғырлаған күміс күлкісі, қимыл қозғалысы, қылығы, киген киіміне дейін өзіне жараса қалғанын қарашы. Шіркін-ай десеңші, ол менің жұмыс орныма әрненені бір сылтауратып жиі келетін болды. Мен де оны тағатсыздана күтіп отырамын. Именшекте басып келеді, көп сөйлемейді, жай ғана езу тартып, жымиып қояды. Келген сайын қысырылып қымтырылатынын байқаймын. Бәрі түр-түсінен анық сезіліп тұрады, бірақ ештеңе сездіргісі келмейді. Мен оны есік алдына дейін ғана шығарып саламын. Одан әрі баруға жүрексінемін. Артық сөз айтуға батылым жетер емес. Жүріс-тұрысынан ешқандай секем алмасам да, басым бір пәлеге ұшырап қалама деген қауіппен жақындай түсуге біртүрлі жүрегім дауаламайды. Көріп жібермейсің бе? Дейді қызметтес досым қуат қутын қағып. Әй, ынжықсың ғой, мен болсам баяғыда-ақ. Ой, сен де айтасың-ау деймін, жақтырмағансып. Қазір қайбір таза қыз бар дейсің, дейді ол өзеурей түсіп. Мектептен ақ білініп шығады. Сенбесең давай, бәстігелік. Мына қыз саған қайта-қайта неге келіп жүр дейсің? Бала-шағаң бар екенін біледі, яғни бірдеңе дәметіп жүр ғой. Қара қарға сияқты қарқ-қарқ етіп қарқылдап күледі.
Не дейін оған? Мүмкін ол бірдеңені біліп айтатын шығар. Әйтпесе, расында да 6 аласы, 5 бересі жоқ бейтаныс қыз неге келе береді? Шым-шытырық, шырықсыз ойлар шақшадай басты, шарадай етіп, шырмауықша шырмайды. Қанша ойланып толғансам да, шешімін таба алмай дал боламын. Мүмкін ол, шынында да, бірдеңе дәметіп келіп жүрген шығар. Қуат айтпақшы, мен обалды ойлап, қиянат жасап жүрген жоқпын ба өзі? Жоқ, не ойлап кеттім? Елана желпе етек қыз емес, атама. Күн артынан күн сырғып, ай артынан ай жылжып өтіп жатты. Жаздың жайма шуақ күндерінің бірінде жұмыс бөлмемде қаннен қаперсіз жазу жазып отырғам. Сәлеметсіз бе ағай деген дауыстан селк ете түстім. Жалт қарасам, Елана екен. Қара көк костюм, қысқа юбка киіп алыпты, сұлу сымбатына жарасып тұр. Бүгін менің туған күнім дейді, күлімсіреп. О, құтты болсын. Рахмет. Нешеге толдың? Қыздың жасын сұраушы ма еді? Солай екен ғой, деймін түк білмегенсіп. Атап өтпейміз бе? Енді қалай? Дейді көмілжей тіл қатып. Жатақханаға жүріңіз. Бұндай сөз күтпегендіктен болар. Қапелімде не айтарымды білмей, сасыңқырап қалсам да, ойымды тез жиып. Туған күн адам өміріндегі ең бір қасиетті күн ғой. Жақсы жаным дедім, көп ойланып жатпастан. Екеуміз сыртқа шығып такси ұстадық. Жол бойы ләм-мим деп тіл қатыспасақ та, бір-бірімізді қас-қабағымыздан ұғысып келеміз. Жатақхананың жанынан түсіп қалдық та ішке ендік. Екінші қабаттағы аядай ғана бір бөлменің есігін ашып, кіріңіз деді. Табалдырықтан аттай бере, бұнда не іздеп келдің деген сауалдар жан алқымнан ала түскендей болды. Қыздың өзі қиылып тұрса, бас тартып жын қағып па деймін, жігерімді жанып. Не де болса бүгін бөлме ішін көзбен шолып шықтым. Қол кілемі ілінген, оң жақ қабырға жақта ескі темір төсек тұр. Оған жалғас кішкене қоңыр шкаф қойылған, еденге жыланның қабығындай алаша төселген. Бәрі таптаза, жып-жинақы. Терезе жақта ілулі тұрған айнаға тақай бере, сопаң еткен өз бейнеме көзімді қысып қалдым. Неге, не үшін қыстым, оны өзім де анық ажырата алмаймын. Әйтеуір ішім бірдеңе сезетін сияқты. Өз қылығымна өзім ыңғайсызданып, Еланаға көз қиығымды саламын. Ол ештеңе байқамаған сыңайлы, ыңылдап әндетіп, дастарқан жасап жүр. Қимыл қозғалысы да ширақ, теріс қарап тұрса да, сұлу мүсінді сымбатына сұқтана қалғанымды сезе қойды білем, әдетуін тастайып. Осы бөлмеде тұрып келе жатқаныма 5 жылдан асты. Жападан жалғыз деді, тұрған орнынан қозғалмастан. Қиын екен. Иә дедім, сөзін қостаған болып. Дастарқанға келіңіз. Ол үстелге бейбүгіл шарабын әкеліп қойды. Мынаны ашып құя беріңіз. Қасқалдақтың қаны ғой бұл. Білмеймін, әйтеуір қан толтырады дейді ғой. Күлімсірейді. Қызметтен шаршаңқырап шықсам да, көңіл күйім көтеріңкі. Қарным ашыңқырап қалыпты. Қыз алдында әдеп сақтап, кеседегі күрең шайды жаймен ұрттап қойып, ішіп жемді шымшып алып отырмын. Бұл тосты сен үшін, сенің бақытың үшін алайық деп қоям, стақан соғыстырып. Ол көп сөйлемейді, үнсіз жымияды. Мынаны сенің әдемілігің үшін аламын деймін де, оның алған алмағанына қарамастан, стақан толы шарапты аузыма төңкере саламын. Аздан соң денем жіпсіп, өзімді еркін сезіне бастадым. Байқаймын, қызыңқырап қалған сияқтымын. Сен маған қатты ұнайсың. Сіз де. Өз құлағыма өзім сенбей, еңсемді тіктеп, көзіне тура қарадым. Ол күліп жіберді де, ойнақшыған отты жанарын тайдырып әкетті. Қылықты қызсың-ау деймін ішімнен. Сендей қызды көрмей жүрген жігіттерде де көз жоқ-ау. Орнымнан жаймен көтеріліп, сыры кете бастаған сары үстелдің үстінде тұрған магнитофонды қостым. Бөлме ішін сазға бөлеп, әсем әуен әуелей жөнелді. Көктем қандай шырайлы шұғылалы, мың құлпырып қызғалдақ құбылады. Бақытты жан екеуміз бар әлемде, ешкім сырын білмейді мұның әлі. Тұла бойым шымырлап кетті. Толқындай буырқанған әсерлі әуен сезімді арбап, жанды баурап, тамыр-тамырларымды қуалай ағып,
тәніме шым-шымдап жайылып бара жатқандай. Еланаға қарадым. Үстелдің үстін жинастырып жатыр екен. Тақап келіп, әппақ білегіне сипалай ұстадым. Билейік, қазір жинастырып алайыншы. Жоқ деймін, өктемсей сөйлеп. Содан соң ол үнсіз жымиған күйі еркіме көніп, сол қолын оң иығыма арта жеңіл қозғала бастады. Бос ұстасам, айырылып қалардай аш белінен қос қолыммен қапсыра құшақтап алдым. Ыстық демі бетімді шарпып, бойға шуақ шашатындай. Аға, қатты қыспаңызшы. Даусы қатқылдау шыққанымен, жүзі жайдары, қас-қабағы жадыраңқы, қылдай ұзын кірпігі қой көзін көлегейлей жыпылық қағады. Еріне көзім түсті. Үлбіреп піскен бүлдіргенге ұқсайды. Көзім тұнып, қызығып кеттім. Ойыма Қуат досымның осы қыз сенен бірдеңе дәметіп жүр деген бұралқы сөзі сап ете түсті. Расында да солай шығар, әйтпесе бұнда неге мені ертіп әкелді. Тағы да жалғыз өзі. Одан әрі ойланып жатуға шыдамым жетпеді. Еріне сүйіп алғым келіп, басымды ие беріп едім. Ол мойнын бұрып әкетті де, құшағымнан сытылып шығып, үстелге қарай жүрді. Осы еркектер қызық, сәл күле қарасаң, даусында зіл жоқ. Екі иығы селк-селк етіп, қысыла күліп бара жатқан сияқты. Не істерімді білмей состиып тұрып қалдым. Бетім дуылдап кетті. Ұят болды ау деймін, іштей қуыстанып. Ұят болды. Мен қайтайын дедім, сопиып тұра берудің ретін таппай. Тамақ дайын боп қалды аға. Рахмет жаным. Ренжіп қалдыңыз ба? Жоқ, неменеге? Қайта сені ренжітіп алдым ау. Мен сізге ренжімеймін ғой. Ақылдысың ау. Ақымақ деп ойлаушы ма едіңіз? Жоқ жаным, ақымақ мен шығармын. Мен сізді олай деп ойламаймын. Ақымақ болмасам, Елана мырс етіп күліп жіберді. Мен де еріксіз езу тарттым. Қой қайтайын. Ол қайра жақ ашпады. Қалыңыз деп те қолқалай қойған жоқ. Ұрлық қылған жерде көп тұрма дегендей, қарамды тезірек батыруды ойлап, асығыс қоштастым да, адымдай басып сыртқа шықтым. Жер дүниені қараңғылық тұмшалап, бауырына басып алған. Ауада сыз бар. Салқын самал жүзімді аймалап, қойны қоншыма ойнақтай еніп, кәнігі ұрылардай тінтіп тіміскілейтін сияқты. Бұл жүрсім не деймін, өзімді өзім күстаналап, салтанат білсе не болар еді. Жылан жорғалап өткендей, жон арқам шымыр ете қалды. Балалар ше, ақмақпын ғой. Иә, енді қоямын бәрін, тиямын бәрін. Нәпсіні де, басқаны да, құрсын бәрі құрсыншы. Уақыт сынаптай сырғып, өмір өзені өз арнасымен ағып жатты. Қабағынан қар жауған қаһарлы қыс кетіп, жүзіне жылылық ілебі ескен жылауық көктем келді. Ағаштар бүршік жарып, жер ана босана балбырап, терлеп тепши түскендей. Қар жіпсе еріп, арық-арықты сағалап суаға бастады. Елананы көрмегелі де 2-3 айдың жүзі болды. Жылы жымиып келіп тұрушы еді, көптен бері ат ізін салмады. Анда-санда телефон соғушы еді, хабарласқан жоқ. Көңілі қатты қалған ау деймін, ойлаған сайын. Барып кешірім сұрасам бекен, деп те қиялдап қоямын. Оған еркектік намысым жіберер емес. Басымнан мүлде ысырып тастағым келсе де, сұлу бейнесі көз алдыма елестеп, ойыма орала береді. Түнде түсіме кіреді. Жаным, жай таппай аласұрам. Жүрегі құрғыр әлденені аңсап іздейтін сияқты. Қой, іс насырға шаппай тұрғанда ат құйрығын кесейін деймін. Кейде теңіздей толқыған көңілімді сәйгүлікше ауыздықтап. Иә, ұмытуым керек деген кесімді оймен хабарласпауға бел байладым. Көңілімде мүлде өшіруге тырыстым. Қандай құдірет екенін өзімде білмеймін. Күн өткен сайын суынудың орнына ынтазарым арта түсті. Бір көрсем ау деген ой арман анда-санда қылаң беріп, арсыз көңілге шоқ тастап қояды. Жоқ, болмайды деймін, өз нәпсіме өзім қылбұрау салып. Санам сарсылып, жаным ойсырап, екідай күй кешіп жүрген күндердің бірінде Елана өзі келді. Қуанғаным соншалық, орнымнан қалай ұшып тұрғанымды өзім де білмеймін. Әй-шәй жоқ, бас салып құшақтап, бетіне сүйе беріппін. Жыл құсындай ұшты күйлі көрінбей кеттің ғой деймін, қуанышымды жасыра алмай. Сағындырдың ғой, көзіне көзім түсіп кеткені, мынау не айтып тұр дегендей
үрпие қарайтын сықылды. Шегіншектей беріп, аузыма құм құйылғандай үн-түнсіз тұрып қалдым. Өз қылығыма өзім ыңғайсызданып, қуыстанып барам. Өмірі қыз көрмегендей, соншама өбектеп не көрінді маған деймін, іштей булығып. Бет әлпетіндегі өзгерісті байқады ма, жоқ әлде өз жаңалығын жеткізуге асықты ма? Барлық пәннен минимум тапсырып біттім. Диссертация қорғайтын күнде алыс емес, деді жайнан қағып. О, атап өтетін жаңалық екен. Атап өтейік. Пенараға барсақ қайтеді? Қарсы емеспін, азын-аулақ ақшам да бар. Жоқ, мен өзім. Қыз балаға ештеңе алдырмайтын әдетім бар. Жақсы әдет екен. Дегенмен қуаныш менікі ғой. Сенің қуанышың, менің қуанышым. Кез келген қыз баланың жүзіндегі күлкіні көрсем, қуанып қаламын. Ол маған отты жанарын тура қадады. Қысылып қымсыну жоқ, ішіп жеп барады. Жақсы аға, екеуміз Төле би көшесінің бойымен жүріп отырып, Пенара мейрамханасына келіп кірдік. Адам көп, күтушілер зыр жүгіріп келушілерге қызмет көрсетіп жүр. Бөлмелері ала көлеңке, темекі түтіні қолқа қауып, арақ пен сыраның иісі аңқиды. Шетте отырған бос орындардың біріне жайғаса бергеніміз сол еді. Қасымызға көкшіл көйлек киген бойжеткен жетіп келді де, не әкелейін деді сызылып. Әзірше бейбүгіл шарабы мен кәуап әкелсеңіз болар дедім. Таза алма шырыны болса, ол көп күттірген жоқ. Айтқанымызды алып келіп, үстелдің үстіне қойды. Алғашқы тосты сіздің жан дүниеңіздің мөлдірлігі үшін алайық дедім. Кішірек 2 стақанға толтыра шарап қойып. Рахмет, мен қағып саламын. Ол стақанға ерін тегізеді де қоя салады. Көп сөйлемейді, үнсіз жымияды да қояды. Диссертацияңыздың тақырыбы қандай деймін әңгімеге тартып. Қазіргі қазақ әңгімелері ғой. О, жақсы екен. Кімдердің шығармаларын? Негізінен Мұхтар Мағауин, Сайын Мұратбеков, Тынымбай Нұрмағанбетовтердің. Қалай екен? Жақсы ғой, өзіме ұнайды. Шетел жазушылар ше. Достоевский мен Чеховты ерекше жақсы көремін. Толстойды, Бунинді, Киплингті және өздері өлтірген Жапонның 5 жазушысын қайта-қайта оқимын. Ғажап қой. Хемингуэй мен Маркесті ше деймін, менде бірдеңе білемін дегендей. Олар да жақсы жазушылар, бірақ өзім онша ұната қоймаймын. Сіз жақсы көресіз бе? Мен сізді жақсы көремін. Сіз білсеңіз ғой дедім, қолынан жаймен сипалап. Сіз ше, сіз білесіз бе? Нені? Жай әшейін. Осылайша әңгімелесіп, ұзақ отырдық. Кеш қарая бастаған уақытта аға шаршадым. Қайтайықшы деді. Мен қарсы бола қоймадым. Орнымыздан сылбыр көтеріліп, сыртқа шықтық. Алматы қара жамылғандай қабағын түйіп, түнере түскен. Көше көңілсіз, салқын самал ғана көңіліңді желпігендей, тамағыңды қытықтап, ерекше бір күйге бөлейді. Қара көк аспанда жамыраған жұлдыздар бірдеңе сезетіндей жымың қағады. Такси ұстап, ол тұратын жатақханаға келдік. Кірмейсіз бе деді, қарсы алдыма тұра қалып. Рахмет жаным, кірсем шықпай қалуы мүмкін. Онда кірмей-ақ қойыңыз. Жақсы жаным. Рахмет сізге. Басын көтере, көзін тіктеп бір қарады да ернімнен сүйіп алды. Көріскенше күн жақсы аға. Ол бұрылып кетті. Мен аң-таң күйде аңырып, саусағымның ұштарымен ернімді сипалап тұрып қалдым. Күміс күн күлкісін тыйып, қабағын шыта еңкейіп барады. Болар болмас сәуле шашырайды. Бөлме іші ала көлеңке. Тырс еткен дыбыс жоқ, тылсым тыныштық. Жұмсақ креслода шалқая түсіп, газет оқып отырғам. Үстелімнің үстіндегі ақ телефон шошынған нәрестедей шыр-шыр етіп, шырылдап қоя берді. Құлақшасын көтеріп, «Алло» деу мұң екен, ар жақтан «Сәлеметсіз бе аға, қалыңыз қалай» деген дауыс естілді. Бірден таныдым. Ел ананың жүрек тербер назды даусы. «О, жаным, қал жағдайың қалай?» «Жақсы аға, жаңа ғана ойлап едім, жасың ұзақ болады екен. Құлағыңыз шулаған жоқ па?» Сықылықтап күледі. «Жоқ, шулаған жоқ, оң көзім тартып еді». «Қуанасыз ғой?» «Қуанттың ғой». Ол үнсіз қалды. Мен не айтарымды білмей абдырап қалдым.
Тағы да бүлдірдім-ау деген суық ой сумаң етіп, суырылып шыға келді. Не жаңалығың бар дедім, аз кем үнсіздіктен соң сөзге шақырып. Диссертациямды жазып бітірдім. Бұл үлкен жаңалық қой, атап өтпесе болмас. Атап өтейік, келмейсіз бе? Барайын. Аға, даусы жарықшақтанып шықты. Қобалжу байқалады. Сізге бірдеңе айтайын деп едім. О, не айта ғой? Жоқ, келген соң. Келсеңізші. Жақсы жаным, міне шықтым. Телефон құлақшасын орнына қойып, үстелімнің үстінде шашылып жатқан қағаздарды тез жинастырып, үсті басымды қағып сілкіп, жүгіре басып сыртқа шықтым. Күн қызуы әлі де қайта қоймаған, аспан шайдай ашық, аяқ астынан жаңбыр себезгіле өтті де, лезде тына қалды. Алақанымды тосып та үлгермедім. Алланың нұры ғой бұл дедім, өзімше жақсылыққа жорып. Елана мені жылы жүзбен қарсы алды. Беті жылтырап тұр, майлап алған сияқты, желкесіне қарай түйіп алған мойылдай қара шашының бір уыстайы ақ маңдайына төгіле түсіп, көркіне көрік қосқандай, одан сайын сұлуландырып жіберген. Келгеніңіз қандай жақсы болды. Охо, бәрін жайнатып тастапсың ғой, дедім дастархан басына жайғаса беріп. Сіз сияқты сыйлы қонақтар күнде келіп жатқан жоқ қой. Ниетіңе рахмет жаным. Ренжімеңіз, құр шай боп қалды. Болады жаным. Сонда да ештеңе ойламашы. Ойламаймын ғой, бірақ та аз-маз кідіріп сөзін қайта жалғады. Ойыма түсе береді. Біз жоқшылықта қатты тарттық. 8 баланың үлкені едім. Соның салдарынан университетке де жай түстім. 8-ші класстан соң педучилищеде оқыдым. Оны бітірген соң ауылда мұғалім болып, 2 жыл қызмет істедім. Ол ұзақ әңгімеге кіріскен сыңайлы. Шай құйып қойып самбырлап сөйлеп отыр. Университетті қызыл дипломмен бітірдім. Қызық қуып, қыдырыстағаннан гөрі кітап оқығанды жақсы көретінмін. Көп уақытым Алматының кітапханаларында өтті. Содан да болар, ұстаздарымның қолқалауымен аспирантураға түстім. Өмірдегі барлық арманым орындалғандай болды. Тақырып алып ғылыми еңбек жазуға бар ынта жігеріммен кірісіп кеттім. Мақсатым ғалым болу еді. Тұрмыс құру, бала сүю туралы онша көп бас қатырғаным жоқ. Енді бұлай ойладық қой, бірақ жігіт таңдап дегендей күлді. Жүріп қалдық. Менің қиялымдағы жігіт кездеспеді. Небір сырба сылтаң жігіттер жүгірді ғой. Мен сорлы, соның біреуіне қайрылмадым, қарамадым, иілмедім. Алғаш танысқанда бәрі жақсы көрінеді де, келе сол шіркіндердің әйтеуір бір жерлері ұнамай қалады. Өзімнің көркім мен сымбатыма сенуші едім. Жігіт күйеу жолда жатқандай көрінетін. Енді ойлап қарасам, соның бәрі бекер екен. Сәл тыныстап ауыр күрсінді. Талай жігітті жылатып жіберіп едім. Әлі ақ маңдайы жарқыраған бір жігіт кездесер, бақытыңды табарсың деймін, көңілін аулаған болып. Әй қайдам, ол тағы күрсінді. Жасың келген соң жалғыз жүрудің өзі қиын екен. Жаман ыңғайсызданамын. Елдің бәрі күле қарайтын сияқты. Оның үстіне шалдар қутыңдап сөз айтатынды шығарды. Олардың ойы белгілі ғой. Ішім қылп ете түсті. Өзімнен өзім қуыстанып қысылып барамын. Кінәлі адамдай жақ ашпастан бедірейіп отырмын. Жүзіне тура қарауға да батылым жетер емес. Жоқ дейді тұнжырай түсіп. Оларға көнетін мен емес, арымды таза ұстауға о бастан ант еткем. Менің сізге айтайын дегенім, осыдан 5-6 ай бұрын Ержан есімді бір жігітпен танысқам. Момын жігіт, жақсы көремін, үйленейік деді. Алғашында қылжақ қылып, уақыт өткізу үшін ғана сөйлесіп жүруші едім. Артынан ойландым, жасым болса 30-ға таяп қалды, неменеге бұлданам? Онан да осы жігіттің етегінен ұстайын деп ойлап, меселін қайтара қоймадым. Тұрсам тұрармын, тұра алмасам байға тиді деген атым бар, бала туып алармын. Әйтпесе қуарған қу томардай жалғыз қалар түрім бар. Сіз күлмеңіз, жан адамға ашпаған жан сырымды айтып отырмын. Күліп отырған жоқпын айналайын. Бала туып алсам ба деп ойлағам, бірақ байсыз бала туу қиын екен. Ол ауыр күрсінді. Терең ойға шомғандай, жүзі солғын тартып, қас-қабағы түйіле түскен. Жәудіреген жанарынан мөлдіреген жас тамшылары сырғып түскендей болды. Маған білдірмегенсіп, саусақтарының ұшымен жайлап сүртіп қояды.
Сіз қалай ойлайсыз? Деді сәлден соң басын көтеріп алып. Мен сол жігітке тұрмысқа шығуға келісімімді бердім. Жақсы көресің бе өзі? Қалай десем екен, бұлай жаман жігіт емес сияқты. Жалпы өзің білесің ғой, әлі де ойланып көрсеңші. Ойландым аға, көп ойландым. Тәуекел, біреудің ашынасы, болмаса тоқалы болғаннан көрі, өзім құралпы жігітке тұрмыс құрайын деп шештім. Сыйласа болды да, жігіт таңдайтын жастан асып кеттік қой. Жүзіне қан жүгіріп сәл езу тартқандай болды. Енді маған бұндай жігіт кездесе ме жоқ па? Жалғыздықтан жалықтым, шаршадым. Өзің білесің ғой жаным. Жарайды аға, басыңызды ауыртып жібердім-ау. Орыннан жаймен көтерілді. Терезе жақтағы кішкене үстелдің үстінде тұрған магнитофонға үнтаспа салып, қосатын тетігін тырс еткізіп басты да маған қарай жүрді. Жүріңіз, билейік. Бөлме ішін сазға бөлеп, әсем әуен қалықтады. Бетон қабырғалар да қосыла ән шырқай жөнелгендей. Алақаным алақанына тигенде демім шықпай қалғандай әрең қозғалдым. Бойым балқып, көңілім шалқып, ерекше бір күйге еніп барамын. Махаббат деген қандайды, қарасаң көзің қанбайды. Сағынған жанға жете алмай қаншама гүлдер сарғайды. Әуен қиқылжып тұр, ән төгіліп тұр. Ел ана да шыдай алмады білем, тамағын қырнап алды да ақырын ғана қосыла кетті. Ғашықсыз өмір ме, егілме жаным, егілме. Көктегі күнге қол созған, не дерсің мынау көңілге? Даусы сыңғырлай шығады. Мен оны аш белінен құшақтап, бауырыма қыса түсем. Қос қолын мойныма артқан күйі жеңіл тербеледі. Көзіне көзім түсті, күлім қағады. Жүзі алаулап тұр. Иә, көңіл жүйрік қой, не дерсің жаным деймін, сынай қарап. Не деріміз, неткен әдемісің. Аға, көзін тайдырып әкетті. Мен де сізді жақсы көремін. Ұзақ іздеген қиялымдағы жігіт сіз сияқты еді. Бірақ өзімнің бақытым үшін біреудің бақытын аяққа басқым келмейді. Мен үшін басқа біреудің шаңырағы шайқалғанын қаламаймын. Өйтіп, бақытты бола алмасымды да сеземін. Құдайдан қорқам. Неткен ғажап жан деймін, бір сәт ойға беріліп. Ақылдақ, Құдай бәрін бір басына үйіп төгіп бере салған бақытты болатын қыз. Мен қайтайын дедім, ойымды оқыс іркіп. Қайда? Үйге? Сіз білесіз бе? Деді, ойлы жанарын тура қадап. Нені? Адамды өлтірмей миын қалай алатынын? Жоқ, шынымен білмейсіз бе? Шынымен. Ол күлімсіреді. Мен үнсіз ойланамын. Нені жұмбақтап тұр екен деймін іштей. Мен еркін өскен ерке қызбын. Ойыма не алсам соны іске асырмай қоймаймын, деді, көзімнен сыр оқығандай. Бүгін сізді жібермеймін. Айтайын деген құпия сырым бар. Қалауың болсын жаным. Мен қазір не ойлағанын білмеймін. Құшағымнан жылжи шығып, жиналмай қалған дастарқанға қарай жүрді. Мен мойнымды сәл бұрып, терезе жаққа көз салдым. Қап-қараңғы, түнек, түк көрінбейді, жаңбыр жауып тұр. Әйнекке тырс-тырс деген тамшылар айғыз-айғыз із тастап, қыздың көз жасындай жылап ағады. Жүрегім сыздап қоя берді.